Сәлеметсіздерме оқушылар? Сіздермен бірге Алматы қаласы Медеу ауданы номер 33 мектеп лицейдің информатика пәні мұғалімі Жұмағазина Шолпан. Алдымен топқа бөлініп алайық. Қай топ бірінші болып жауап беретінін білу үшін келесі сұраққа жауап берейік. Егер дұрыс жауап берсеңіздер, смайлик күледі. Математикалық есептеулерді, ақпараттарды өңдеуді автоматтандыруға және механикаландыруға негізделген құрылғылар жиынтығы қалай аталады? Үй тапсырмасы бойынша қойылатын сұрақтарға екі топ кезек-кезек жауап береді. Яғни, егер дұрыс жауап берсеңіздер, қақпаға гол соғасыздар. Олай болса, балалар, бүгінгі жаңа тақырыбымыз есептеу техникасының дамуы мен келешегі деп аталады. Сабақтың мақсаты компьютерлік технологияның даму тарихы мен келешегі туралы әңгімелеу. Оқушылар, алдымен мына сұрақтарға жауап берейікші. Компьютер пайда болғанға дейін адамдар қандай есептеу құралдарын пайдаланған? Компьютер қашан пайда болғанын және қалай дамығанын білесің бе? Қалай ойлайсың? Болашақта компьютер техникасы қалай дамуы мүмкін? Бұл сұрақтардың жауабын келесі видеоматериалдан іздейік. Компьютер термині латынның компутаре терминінен шыққан. Бұл есептеу деген мағынаны береді. Компьютер бұл арифметикалық және логикалық операцияларды орындауға арналған электрондық құрылғы. Компьютер қолданушыдан өңделмеген мәліметтерді кіріс ретінде қабылдап, және бұл мәліметтерді бағдарлама бақылауынан өткізіп, нәтижесін шығарады. Компьютердің дамуына дейін барлық дерлік есептеулер адамдар ойымен жасалатын. Кейін абак және перфокарталар сияқты есепшот құралдары шығарылды. Уақыт өте аналогты компьютерлер және адам баласының соңғы жетістіктерінің бірі сандық компьютерлер жасалды. Ертеде адамдар есептерді өз ойларымен және саусақтарын пайдалана отырып есептеген. Соңынан есептеуді жеңілдету үшін абак және перфокарталар секілді механикалық құрылғылар ойлап шығарылды. Абак бұл Қытай, Жапон, Корей және Қазақстан сияқты Азия елдерінде ертеде қолданылған есептеу құралы. Ал Ресейде счеты деп аталған. Жаңа Зеландияда абак көп қолданылмаған. Біздің елде абактың Ресейдегі нұсқасы танымал. Перфокарта алдын ала анықталған позицияларда тесіктердің бар немесе жоқтығымен көрсетілген сандық ақпараттан құралған қатты қағаз кесегі. Перфокарталар 19 ғасырдың басында тоқу станоктарын басқаруда әйгілі болды. Механикалық құрылғылардан кейін адамдар шешілуі тиіс тапсырманы үлгілеуге арналған электрлік, механикалық немесе гидравликалық сандар сияқты физикалық құбылыстардың ауысымды үздіксіз аспектілерін қолданатын баламалы компьютерге ауысты. Аналогтық есептеудің ең айқын мысалы ретінде өрт сөндіру жүйесі спринклерді айтуға болады. Адам баласының есептеудегі соңғы жетістігі сандық компьютер. Сандық компьютерлер 1940 және 1945 жылдары Ұлыбритания және ақш елдерінде жасалған. Сандық компьютерлер электр қуатымен жұмыс істейді және барлық мәліметтер 1 және 0-2-лік жүйесінде беріледі. Оқушылар, оқулықтағы 21 беттегі білу және түсіну деңгейіндегі тапсырмаларды орындаймыз. Балалар, келесі тапсырманы бірге орындайықшы. Еге тапсырма 15 беттегі параграф 4-ті жақсылап оқимыз және өзіміздің ойымыздан болашақтағы компьютерлерді қалай елестетесіздер, соған байланысты сурет салып келесіздер. Назарларыңызға рахмет, сабақ аяқталды, сау болыңыздар.